Алматыда мағынасы терең муралдар қатары артып келеді. Қала көркінің заман талабына сай түрленуі көңілге қуаныш сыйлайды дейді тұрғындар. Зәулім ғимараттардың бүйіріне бейнеленген таңға жайып суреттерді көптеп салудың мақсаты неде? Өнер туындысын әзірлеуге қанша уақыт кетеді? Жазира Ораз қызы ерекше муралдар туралы баяндап береді. Қос немересін ұстап алысқа көз тіккен ананың асыл бейнесі. Мұндай муралдар әсем Алматының ажарын ашып көрік беріп тұр. Қала бойынша осындай 56 төл туынды бар. Алматының ашық аспан астындағы арт галереясы несімен ерекше? Ендеше бірге аралап көрейік. Алматының ғимараттары қазақстандық және шетелдік суретшілердің туындыларына бай. Биыл толыға түспек. Арбат Фест қайта ретке қосылады. Және де оның аясында 10-15 мурал салуды біз жоспарлаймыз. Әрқашан күн сөнбесін деп аталатын әдемі муралдың авторы суретші Ержан Мырза, сәлеметсіз бе? Осындай суреттеріңіздің ерекшелігі неде? Саламатсыз ба? Әрине, ерекшелігі бұл қалаға бір сән кіргізетін, кәдімгідей бір өнер туындысы сондай. Дәл осы мурал өзіме қатты ұнайды. Осында бір кішкентай баланың бейнесі, күн салып жатқан өте бір жылу сезімдер береді және халықта өте жақсы қарсы алған болады. Бір муралды салуға қанша уақыт кетеді? Бір муралды шамамен 4-5 күн кетеді. Оның қиындығына байланысты, ауа райының қолайлығына байланысты. Баяғыдан бері келе жатқан арманым Қонаев атамыздың муралын салса деген ой. Бас қаламыз Астанада да қазақ қайраткерлеріне арналған жаңа муралдар көбейді. Мәселен, Алаштың ардаулы ғалым Әлихан Бөкейханұлының 100 жылдық мерейтойына орай бұлбұл әнші Роза Бағланованың, белгілі композитор, әнұран авторы Шәмші Қалдаяқовтың бейнесі беделенген. Мен Роза Бағланованы кейін өзім профессорым айтты. Осы арқылы мен қызығушылық танытқан. Осындай болған жақсы қайта. Әлихан Бөкейхановты көп қазақтар біледі. Бірақ, мысалы, басқа жақтан келген туристерге бұл кім екенін қызықтырады деген ойдан. Талдықорған қаласындағы тұрғын үйдің қабырғасында танымал тележурналист Бейсен Құранбектің бейнесі мен мұндалап тұр. Мурал әріптесіміз ұзақ жыл басшылық еткен Жетісу телеарнасының жанына салынған. Өзі жиі айтатын «қарекет ет, бауырым» деген сөзі де тасқа басылыпты. Қазірде ол кісіні біз жанымызда жүргендей сезінеміз. Өйткені жұмыс кабинетіміздің қарама қарсысында үйдің қасбетінде муралы тұр. Бейсекең біз үшін ерекше тұлға, журналистігі бір төбе, азаматтығы бір төбе, ол қашанда халықтың жадында. Муралдар шаһардың сәнін келтіріп қана қоймай, өскелең ұрпаққа тағылымды тәрбие береді. Бір қуантатыны жыл сайын елімізде ғимараттардың бүйіріне бейнеленетін таңғажайып туындылар артып келеді. Сүрең тартқан ескі ғимараттарға жан бітіріп, ел өміріндегі қызықты сәттерді, ұлы тұлғалар мен тарихи оқиғаларды шебер бейнелейтін көркем суреттер көз қуантады. Түрлі түсті әрі айшықты туындылар күнделікті күйбең тіршіліктен жалыққан жұрттың жүзіне күлкі ұялатып, көтеріңкі көңіл күй сыйлайтыны сөзсіз. Жазира Оразқызы, Қуаныш Қанатұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.